Сәке, мынау сізге сұрақ. Жалпы бұл ЛГБТ-ның адамзатқа, қоғамға, және мына елімізге, жерімізге, мемлекетімізге, жалпы біздің мынау қазақи құндылықтарымызға келтіретін зияндары қандай? Жалпы енді Құран кәрімде Бақара сүресінің 205 аятында андай бір аят бар да, шынтуайтында дейді, олар дейді, дұшпан атаулының ең жаманы, олар қолына биліктің тізгіні тисе, олар жер бетінде бұзақылыққа бастап, бар нәрсені, егістікті және нәсілді бұзады дейді. Бұзуға және тынбай әрекет етеді дейді. Алла тағала бұзғыншыларды сүймейді дейді әрі қарай аяттың жалғасында. Бұл жерде екі мәселе айтылды негізі. Бұзба десе біз керісінше түзеушіміз деп айтады деймін ар жағында. Иә, жалпы екі мәселе айтылды. Бір жерде егінді бұзады дейді, екінші нәсілді бұзады дейді. Бүгінде тура осы мынау әлемдік жаһандық жүйе осы екі мәселеге қарсы кәдімгі жобалар, үлкен ауқымды жаһандық жобалар жүзеге асып отыр. Бірінші, егінді бұзуға бұл ГМО дейді. Бүгінгі модифицированный өнімдерді тура осы егінді бұзу үшін жасалды. Бұның мақсаты не деген сұрақ туады. Бірінші мақсаты мынау 1950 жылдардан осы уақытқа дейін енді мынау Америка президенттерінің қасында түрлі қызметтерде жүрген Генри Алфред Киссинжер деген бар. Кейін ол мынау Форд басқарып тұрған кезде президентті, сол кезде оған алдына үлкен және ұлттық қауіпсіздік істері меморандумы дейді, сол бір проектіні ұсынады. Сол проектте кәдімгідей меморандумда есебі ғой, есебінде мынандай бір сөз келеді. Мұнайды басқарсаң, мемлекеттерді басқарасың, азық-түлікті басқарсаң, адамдарды басқарасың. Азық-түлік бір қару. Біздің келіссөз портфеліміздегі бір қару болып саналады дейді. Яғни демек қазіргі уақытта мәселен қарасаңыз, жалпы жаһандық процестерді, экономикалық процестерді қарасаңыздар, бұлардың қолында бүкіл мұнай бар. Мұнайдың бәрін алып отыр, мемлекеттер солайынан басқарып отыр. Біздің елде де қаншама мәселен мұнай компаниясының өкілдерін қарасаңыз, мұхиттың ар жағына барып тіреледі. Екінші, азық-түлік. Екінші сөйлемде азық-түлік мәселесі жатыр. Жаңағы егістікті бұзу. Енді қалай айтып отыр ғой, азық-түлікті басқарсаң, сен адамзатты басқарасың. Сол үшін қазіргі уақытта мынау ГМО мәселесі өте қатты қолға алынып жатыр. Бұның мақсаты елдің қолындағы күллі азық-түліктің билігін, тізгінін қолдарын алу. Ол қалай болады? Мәселен, мынау қазір біздің қолымыздағы дәстүрлі сол тарихтан келе жатқан бидай өнімі бар. Оны қазір ексең, бір центнерден шамалы бидай аласың, немесе масақтың басынан аз дән аласың. Ал бұлардың жасап шығарған өнімінде ГМО-мен, яғни гендік өнімдерінен бір масақтың басынан анадан 2, 3, 4, 5 есе көп дән аласың. Қазір халық бұған өте қызығушылық өте қатты жүріп жатыр. Шығыны аз, шығыны аз, түсімі көп. Яғни бұл жер анау айтады ғой, тегін ірімшік тек қақпанда ғана болады. Бұл қазір қалай істеп жатыр? Мақсат не? Бұл жерде қазір халықтың күллі мемлекеттердің қолында үлкен база, тұқымдардың базасы бар. Иракқа мәселен ол жерде басқа үшін соғысқан жоқ. Негізі сол жерде үлкен қаншама ғасырлардан бері келе жатқан тұқымдардың, астықтардың базасын алып кету екен да мәселен. Ол жайында жазылған нелер бар, мақалалар бар мәселен. Не деген сөз? Халықты бұған қызықтырады. Ертең күні халық қолындағы алтын бидайын бұларға береді де, бұлардан жаңағы гендік модификацияланған дәнді алады. Бұл дән деген не деген сөз? Бұл ұрықсыз дән, біліңіздер. Ұрықсыз дән. Яғни бүкіл халық ертең күні өздігімен өзі қолынан жаңағы ешкім ана дәнге мән бермейді, ол құрып кете береді. Қолында тек гендік жаңағы дән қалған кезде ертең күні бұның патенттері отыр. Барлық өздерінің қолдарында патент. Кез келген мемлекетке қалағана сатады, қалағана сатпайды. Ертеңгі күні Қазақстанда бидай жоқ өсетін, аналарды алады, егет, бір жылдан кейін дән бермейді ол. Сол күні сол жылдың дәнін ғана береді, келесі жыл ол ананы қайта еге алмайды. Одан ұрық болмайды. Түсіндіңіз бе? Содан не істейді? Барады да ана жақтан бидай сұрауға мәжбүр болады. Сол кезде бұған кіріптар болады. Кісінің кілті аспанда болады. Алпауыт саясаттың жаһандық күштерге барамыз, өз қолымызбен біз бойсынып қақпанына түсіп береміз. Бұны неге басқарып отыр халық? Не деген сөз? Азық-түлікті басқарсаң, адамзатты басқарасың, адамдарды басқарасың.
қалаған мемлекетін аштықпен қыра салады. Қалаған мемлекет бізде де болды ғой, мәселен аштықпен қырды, бізді қолдан жасалды. Мәселен оны да қайдан жасады? Американдықтардың мынау үндістерге барған кезде нет бизона, нет индуса дейді. Бизон жоқ болса, индус жоқ, яғни біздегі мал жоқ болса, қазақ жоқ. Мал жан аман ба деп бірінші малын сұрайды, артынша жанын сұрағаннан кейін, яғни мал сау болса, жан сау болады. Сөйтеді, бүкіл малды аша тұяқ қалмасын, асыра сілтеу болмасын деп барлық малды алғаннан қазақ қырылды. Тура сол саясатты қазір басқа түрде жасап отыр. Яғни ГМО арқылы. ГМО арқылы. Яғни бұл міне біз Бақара сүресіндегі егістікті бұзу осы мәселе. Енді бұл мәселе, қараңыз, бұл саясат не? Сіз айттыңыз бағана, біз айттық бағана, жаһанда бір билік системді құру және адамзаттың санын азайту. Бұл процесс соған келеді. Қалаған мемлекетті аштықпен қыра салады, адам саны азаяды. Екінші мәселе ұрпақ нәсілді бұзады деп отыр ғой. Міне бұл ЛГБТ. Бір, екіншіден егістік арқылы да нәсілді бұзып отыр тағы да. Өйткені мына ұрықсыз дәндердің барлығы ұрық бермейді жеген адамға ертең күні сондай бір уақыт келеді. Өйткені адам тура жегенмен ол зиян тиеді, оның да ұрығы болмайды, ұрпағы болмайды. Ертең күні белсіз бедеулер қазірдің өзінде көп мәселе. Үлкен проблема. Бұл себебі сол. Мәселен, анау бір мультфильм келтіреді, сол мультфильмде жаңағы қарбызды жеп отырған кезде, мына қарбыз қандай рахат екен, ішінде дәндер жоқ дейді. Ғалымдар соған қалай милары жеткен дейді. Мына дәнсіз, яғни адам шайнап білесіз ғой, мәселен, жейсіз, бір тістейсіз, тағы бір түкіресіз, бір тістейсіз, түкіресіз, сөйтіп ана дәннен әбден мезі болған адамға қалай тамаша жасаған дейді. Ол саясат осылай жүріп жатыр, мақсат ол емес. Мақсат қарбызға тұқым қалдырмау. Бағана мәселен сізбен қарбыз жеп жатқанды көрдіңіз ба? Қандай тұқымдар қандай? Барған сайын азайып барады. Мен баяғыда айтамын, баяғыдағы тұқымдар мәселен тырнақтай болушы еді, қарбыздардың барған сайын аз қарбыздың тұқымы және ұсақ. Ірі болушы. Ірі болушы еді баяғы. Қап-қара болатын еді, тырнақтай болатын еді. Сіз білесіз Шымкентте мәселен көрдіңіздер. Қазір қараймайды. Қазір қараймайды, өспейді, піспейді, жетілмейді. Ол да тұқымдыққа жарамайды. Демек, бүкіл қазіргі уақытта саясат ұрпақтың туу процесін шегеру, тежеу, сөйтіп әрі қарай аштықпен өлтіру қалғанын сондай процесс жоқ. Енді екінші нәсілді бұзу мәселесіне келді ғой. Бақара сүресінде айтылған нәсілді бұзу осы ЛГБТ. Бұл үлкен саясат не? Яғни нәсіл деген сөз қалай бұзылады? Жаңағындай мәселе, яғни бір жыныстық неке, ер мен ер, әйел мен әйел, бұл таза нәсіл өспейді бір. Екінші нәсіл таза, ол психикалық тұрғыдан, жыныстық тұрғыдан бар жағынан бұзылады. Яғни тынбай еңбек етіп жатыр деген олардың, яғни Алла Тағаланың енді бұл аяттары енді түсу себептері бәлкім ол мәлім, бірақ бұл аят қияметке дейін бар. Бұлардың бізге жоспарын айқын мұсылманға көрсетіп отыр. Бұлардың қолына билік тізгіні түссе деп отыр бірінші аятта. Билік тізгінін қолына алу үшін осы проекттерді жүргізуге асырып жатыр. Сондықтан бұны енді қазір ЛГБТ өте қатты қарқынды дамып отыр. Себебі бұған тағы не қосылды? Бұған әлеуметтік желі деген нәрсе қосылды. Бұрын мәселен телевизияда ол жерде цензура болатын. Әлеуметтік желіде жоқ. Әлеуметтік желіде жоқ. Екіншіден әлеуметтік желі сондай бір диджитал сандық дейді ғой, виртуал әлем сондай дамытып жатыр қазір. Интернетті күшейтіп жатыр. Біз ойламауымыз керек, ол интернетті біздің игілігімізге жасап жатыр деп. Жоқ. Өздерінің халықты тобырлық санаға. ЛГБТ бұл халықтың құндылықтарын жою мақсатында жасалған. Адамда құндылық болмаса, адам тез тобырға айналады. Малдан арылады. Тез тобырға айналады. Құндылық қана адамды тобырлық болудан сақтап қалады. Әлеуметтік желі бүгінде осыған тобыр қылуға жұмыс істеп жатыр қатты. Сосын мәселен қазіргі уақытта мынау осы жаһандық күштер айтады. Бұрын мәселен отарлау саясаты географиялық жерлерді басып алумен жүзеге асатын, қазір керек емес оған дейді. Қазір сананы отарлаумен жүзеге асады. Біліңдер дейді. Қазір міне осы интернет, технология дамыған, әлеуметтік желі дамыған заманда қазір осы сананы жаулау процесі өте қарқынды отарланып жатырмыз. Қарапайым, қараптан қарап адам мәңгүрт болып отыр. Бір ғана қалтасындағы телефонмен. Сондықтан да жаңағы сіздің сұрағыңызға, міне қоғамға, адамзатқа, қазақ қауымына зияны не десеңіз осы. Бір ғана зиян өздерінің саясатын емін-еркін жүргізу, оған кедергі, кері реакция болатын қарсылық бір танытатын күштердің барлығын тобырға айналдыру, сөйтіп жер үсті байлығына алу, оларды бір жойып тастау деген бір саясат жатыр. Сондықтан біз бұған құндылығымыз бар кезде ғана біз қарсы тұра аламыз. Бұл құндылығымызды сақтауымыз керек. Ұлттық құндылығымыз. Әсіресе отбасы институт құндылығымызды қатты қадірлеуіміз керек.
Әйтпесе бұлардың құралына айналамыз, бұлардың тобырына айналамыз. Қарапайым. Сол үшін не? Мұсылмандықты ағамыз айтты, мәселен Ернар ағамыз, мұсылмандықты күшейту керек. Сапалы мұсылман болу керек. 5 уақыт намазбен дін шектелмейді. Мұсылмандық ол емес, ол ғана емес. Сапалы, яғни әлемдік, жаһандық саясаттан, өзгерістерден хабардар болу, критикалық, аналитикалық ойлау қабілетін күшейту, әрі солардың келіп жатқан осындай құрықтарына алдын ала түспеудің пландарын құру. Бұл жоспар. Мәселен, Симпсон мультфильм көріп отырсыз, сол кезде барлығын тура Трамптың қалай анадан көтеріліп жатқан, қағаздың қалай түсетіндігі, оның бәрі бір көріпкелдік емес. Оның бәрі не деген сөз? Әлем біздің айтқанымызбен жүреді, біздің жазған сценариіміз бойынша әрекет етеді. Біз 100 жыл бұрын жазып болғанбыз, сендер қорқыңдар бізден деп отыр. Білмейді олар Алланың тағдыры одан да ертең әлмисақтан бері жазылғандығы. Алла разы болсын.